Сәлем, балақай! Бүгін біз пішіндермен танысатын боламыз. Бұл шеңбер, шеңбер. Бұл шаршы, шаршы. Бұл үшбұрыш, үшбұрыш. Жарайсың, балақай! Бұл төртбұрыш, төртбұрыш. Жарайсың! Ал мына пішіндердің ішінен үшбұрышты тауып көрші. Жарайсың, балақай! Үшбұрыш бұл. Ал мына пішіндердің ішінен шеңберді тауып көрші. Жарайсың, балақай! Бүгін біз пішіндермен таныстық.